Бүгін ядролық сынақтарға қарсы күрес күні. 1989 жылдың 29 тамызында Нұрсұлтан Назарбаев Семей сынақ полигонын жабу және барлық ядролық зымырандардың көзін жою туралы жарлыққа қол қойды. Кейін президент Біріккен Ұлттар ұйымының 64 сессиясында дәл осы күнді ядролық сынақтарға қарсы күрес күні деп белгілеу туралы ұсыныс білдіріп, бастама қолдау тапқан болатын. Атом қаруы және оның салдары туралы тілшіміз Ғабит Ұзақбай. Бұл ақштың жоғары биіктікте және ұзақ қашықтыққа ұша алатын B-29 ұшағы. Алған бағыты Жапонияның Хиросима қаласы. Тиеген жүгі ядролық бомба. 1945 жылдың 6 тамызында таңғы сағат 8-ден 15 минут кеткенде жер шарында ең алғашқы атом бомбасы бейбіт халықтың үстіне тасталды. Дәл сол кезде осы бір ғана бомбадан 80 мың адам қайтыс болды. Бірақ осыншама адамзат шығыны ядролық қару жасауды тоқтата алған жоқ. Керісінше өрши түсті. Артынша Жапонның Нагасаки қаласына тағы бір бомба тасталып, 35 мың адамның өмірін жалмады. Бұл қазіргі Хиросима қаласы. Өткен күннен белгі болып қалған ауыр таңбалардың ізі әлі сақталған. Жойқын жарылыстың құрбандарын еске алып, тағзым етіп жатқан жапондықтармен бірге шетелдіктер де көп мұнда. Осы Жапон қаласынан кейін Қазақ даласы ядролық қарудың сынақ алаңының құрбаны болды. Бір сәт емес, бақандай 40 жыл. Осы уақыт ішінде 467 атом сынағы жүргізілді. Бұл Хиросимада жарылған бомбаның 2500-іне тең келеді екен. Ал зардабы әлі бірнеше мың жылға барады. Дегенмен соңғы жылдары ядролық әлем ұраны әлем халықтарын біріктіре бастады. Әсіресе 2009 жылы Біріккен Ұлттар ұйымының 64 сессиясында Нұрсұлтан Назарбаев 29 тамыз күнін халықаралық ядролық сынақтарға қарсы күні деп бастама көтергелі тағы бір екпін қарқын алды. Ал қазір бұл күн осы халықаралық ұйымның қолдауымен барлық елде аталып өтеді. Ғабит Ұзақбай, Қазақстан ұлттық арнасы.